Бүгін Астанада Disney ұсынған Муана 2 анимациялық фильмнің қазақ тіліндегі тұсаукесер көрсетілімі ұйымдастырылды. Премьераға дубляж мамандары, қоғам қайраткерлері және депутаттар келді. Тынық мұхит аралығындағы шытырман оқиғаны баяндайтын Муана 2 фильмін биыл Disney компаниясы өз қаражатына аударған. Бастамаға қазақ тілі қоғамы ұйытқы болды. Көн-көн студиялар бар әлемде. Соның ішінде Голливудтың студиялары, Sony, Disney, Pixar секілді. Бұл студиялар өз фильмдерін өз қаражатына әлемнің 30 шақты ғана тіліне аударып таратады. Сондай тілдердің қатарына қазақ тілі де қосылып отыр. Бұған дейін біз бұл фильмдерді өз қаражатымызға демеушілердің күшімен аударып жүрдік. Сондықтан бұл бастаманың маңыздылығы біз үшін өте үлкен.